алғашқы ұстазы ол ана. Сол себепті баланың дамуындағы жауапкершілікті ұмытпағанымыз жөн. Баланың даму кезеңі біртіндеп үздіксіз жүреді. Ересектер үшін әрқашан біліне бермейді. Сәлем, құрметті достар, сіздермен Әсем Нұр. Бүгін сіздермен баланың ойлау қабілетіндегі өзіндік ерекшеліктерге тоқталатын боламыз. Менімен бірге болыңыздар. Каналыма тіркеліп лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Егер видео сіз үшін пайдалы болса, достарыңызбен бөлісе отырыңыз. Келесі тақырыбымыз баланың ойлау деңгейін 3 есе арттыруға арналған әдістерге арналады. Ойлау деңгейін дамытуды бірнеше қабатты үй салу ретінде елестетуге болады. Егер үйдің асты неғұрлым берік болса, үйде солғұрлым күшті әрі әдемі болады. Елестетіп көріңізші, егер үйдің астыңғы қабаты нашар болса, үйдің қабырғалары берік, әдемі болып шыға ма? Ол үйдің шатырын жабу мүмкін бе? Әрине, мүмкін емес. Баланың ана тілін меңгеруі баланың ойлау қабілетінің дамуымен тығыз байланысты. 2-3 жастағы балалар өзінің практикасында тіпті болмаған сөздерді елестете алады. Сонымен қатар осы жастағы балалар қарапайым сюжеті бар ертегілерді тыңдап елестете алады және түсінеді. Алайда ересектердің берген сипаттамаларының түсініктерін түсіну балаға біршама қиындық тудырады. 3-4 жастағы баланың ойлау деңгейі көрнекі әрі тиімді болады. Оның назарын аударған әрбір зат тартымды күшке ие. Онымен әрекет етуге деген ұмтылысты тудырады. Мысалы, жабу, ашу, шашу, бояу секілді. Балалардың артынан барлығын жинау, оны ретке келтіру ересектерді жиі шаршатады. Бірақ баланың сол затты зерттеп, онымен қалай әрекет етуді үйрену үшін өте маңызды. Демек, баланың әлем туралы білімі, ойыншықтар мен неше түрлі заттарды манипуляциялау процесінде жүреді. Біз үшін қарапайым болып көрінетін әрекеттер кезінде нәресте көптеген проблемаларға тап болып, оларды шешуді үйренеді. Мысалы, доп кереуеттің астынан домалап кетті. Белгілі бір себеппен қайта келмеді. Бала себебін іздей бастайды. Бала осы проблемаларды шешу арқылы практикалық ойлау қабілеті дами бастайды. Бала тек алда болатын әрекеттерін ғана жоспарлай алады. Бұған дейін не болған, кейін не болмақ, ол туралы ойлай алмайды. Кішкентайлар тек алда болатын қадамдарын ғана жоспарлай алады. Балаға қоршаған ортамен еркін және мағыналы түрде танысуға арналған даму ортасын жасаңыз. Балаға әр ойын қуаныш әкелуі керек. Сол арқылы баланың қоршаған ортаны тануға деген қызығушылығы артады. Ешқашан баланы ойнауға мәжбүрлемеңіз. Қоршаған ортамен танысуға мүмкіндік жасайтын тағы бір әрекет үй тірлігін өзіне жасату. Шаң сүрту, сыпыру, жинау деген секілді. Осы әрекеттерден кейін балада мынадай түсініктер пайда болады. Дымқыл киімді іліп қою керектігін, құрғап қалса жинау керектігін, дымқыл етіктерден із қалатынын, құрғақ құмның жақсы төгілетінін, дымқыл құмның жаман екенін өзі түсіне бастайды. Бала 2 жасқа келгенде не, қайда, қашан деген сұрақтар туындай бастайды. Демек, баланың ойлау қабілетін дамытуға ерекше көңіл бөлу керек. Келесі сабағымда баланың ойлау деңгейін 3 есе арттыруға арналған 3 қадамға тоқталатын боламыз. Менімен бірге болыңыздар. Каналыма тіркеліп лайк басып, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Видео сіз үшін пайдалы болса, достарыңызбен бөлісе отырыңыз. Каналға тіркелуді ұмытпаңыз.